Ал солтүстік Қазақстандағы Белай ауылының тұрғындары көл суын ішуге мәжбір. Қарды ертіп, асқа пайдаланып отырғандары да бар. Былтыр қазынадан 600 миллион теңге бөлініп, аудан орталығынан құбыр тартылды. Бірақ таза суға қарық болған ешкім жоқ. Әріптесім Эльмира Кәленова мән-жайды анықтады. Ертеміз, содан су ішеміз. Сондай мехнатпенен жүріп атқан біздің ауылдағы адамдардың жайы бар. Ислам Ақсақал қолы қалт етсе, үйге қарта сумен болады. Бір шелек ағылпадан 1,5 литр су шығады. Оны ерту үшін күні бойы пеш жағады. Еріген суды осылай мінекей құйып аламыз. Оның орнына сосын қайрадан қар саламыз. Сонда біз күні бойы қарды 10 шелек әкеліп ертеміз. Біздің ішетін суымыз осы. Мінекей, көрдіңіздер ме? Былтыр елді мекенге аудан орталығынан 21 шақырым құбыр тартылған. Суды үйге кіргізу үшін тұрғындар 100 мыңнан 500 мың теңгеге дейін қосымша ақыда төлеп қойған. Несие рәсімдегендер бар. Ал әкімдік уәде еткен ауыз су әлі күнге жоқ. Мәмлетке барсақ, Қызылжар қаласына барсақ, суды алып келеміз, шетін су таза. Мұның ішінде ондай су жоқ шетін. Анау локальный источник дейді, оның ішіндегі су тұзды, қираса біразға дейін тұрады. Көп жұрт осыдан көлдің суын ішіп жатыр. Тіршілік нәрін сырттан тасып ішуге бәрінің шамасы келе бермейді. Ауылда су тора бар, нысанның жұмыс істегенінен жабық тұрғаны көп. Тұрғындарды әзірге осы көк трактор ғана құтқарып тұр. Аптасына екі рет су әкеліп, мынадай ыдыстарға құйып кетеді. Көпшілік көлден келген тіршілік нәрінің әр тамшысын үнемдейді. Себебі осы суды асқа да, жуынуға да, мал саруға және тағы басқа қажеттіліктерге пайдаланады. Көршілес Чистай және Шуйче ауылдарда тіршілік нәріне зәру. Мына көлден адамда төрт түлікте су ішеді. Суды қосып тексере келгенде, мысалға, ана жерден су ағады, мына жерден су ағады, сол тағы да жұмыстардың көбеюімен үлгермей қалды. Қазіргі күнге 100% барлық жұмыстар бітті. Бірінші ішін жуамыз, дезинфекция, хлоридование, солардың бәрін жасап, сосын халықтың уже үйлерді қоса бастаймыз. Өңірдегі 226 елді мекенде сапалы ауыз су мүлдем жоқ. Бұл ауылдарда облыс тұрғындарының 30%-ға жуығы өмір сүріп жатыр. Эльмира Кәленова, Ерлан Қалиев, Қазақстан ұлттық арнасы, солтүстік Қазақстан.